Лос-Сантос полициясы, қолдарыңды көтеріп, машинадан шығыңдар. Менің братанымды өлтіріп жатыр, мә саған. Мына қызды өлтіріп тастадым мен, блин. Реакциям жаман екен мен. Өлді біреуі. Жара берейін. Е, менде айтпақшы гранатомет бар ғой, гранатометпен ату керек қой бұларды. Е, мә саған. Мынау оружие сататын магазин ба? Иә, осы оружие сататын магазин сияқты. Иә, атынан білініп тұр. Ammunition деп жазылып тұр. Иә, бар, қазір кіріп, ішінде қандай қару бар екенін көрейін. Ассалаумағалейкум, аға. Сізде қандай қарулар бар екенін көрсем бола ма? Көрсем болады. Мысалы, менің қаруларымда мынандай глушители бар, пистолет бар. Болды, аға, осындай маған пистолет керек еді. Иә, осындай пистолет, пулемет та керек. Автомат па, пистолет, иә, осындай керек. Бопты, осы да маған жететін шығар. Қазір енді осымен бірге барып қаруды тексеретін боламын. Бопты, аға, сау болыңыз. Так, оғы нормальный. Давайте, аға, кеттім мен, қайттым. Ассалам алейкум, қалайсыңдар? Сізде қалайсың, е, бәрі жақсы. Е, менде бір айтатын нәрсе бар еді. Біздің райондарымызда өте наркомандар өте көбейіп кетті. Оларды таратып жатқан мына Баластар деген группировка. Оларды құрту үшін бәріміз бірге жиналуымыз керекпіз. Ал біз қай жерде жиналамыз, иә, мотельде. Біздің райондарымыздың бәрін қосып, Балас деген банданы жауып тастауымыз керек. Мына сөзіңмен келісемін, Свет. Мен сенімен барамын, ал сендер ше, барасыңдар ма? Иә, осының бәрін істеп, районымызды тыныш қылуымыз керек. Кеттік. Так, давай машинаға отырайық. Свет, оттың ба? Давай, кеттік. Қазір біз Балас деген бандының отеліне барып, сол жақта бүкіл группировканың адамдарын жинап, сол жақта разборка жасаймыз. Әйтпесе біздің қаламызда наркомандар көбейіп кетті. Жарайды, жігіттер, мен қазір отельге кіріп, Гроу-стрит жігіттермен сөйлесіп шығайын. Ал сендер болсаңдар, Баластардың келгенін күтіп, оларды күтіп отырыңдар. Онда болмайды. Дей, қазір Баластар келсе, қаруларымыз дайын отырайық. Әйтпесе олар да қарумен келуі мүмкін, бізге атуы мүмкін. Иә, иә. Лос-Сантос полициясы, қолдарыңды көтеріп, машинадан шығыңдар. Ей, сен не істеп жат? Кару, машинаға отыр, қазір полиция келеді бұл жерге. Онда кеттік біз, давай. Е, мам, мына жерге не болып жатыр? Тез, тез отельге кіріп кетейін. Спецназ жүр ғой мына жерде. Отельге кірдім, отельде шабуыл болып жатыр. Менің братанымды өлтіріп жатыр, мә саған. Мына қызды өлтіріп тастадым мен, блин. Реакциям жаман екен мен. Ана жерде спецназдар жүрген сияқты. Мен сезіп тұрмын. Е, спецназ, ат! Мә саған. Мә саған, паршивец. Спецназ. Ё-моё, ана жерде тағы да біреу. Біздің бандамыздың адамдарды өлтіріп тастаған ишак. Эх. Так, бар ма тағы да? Ё-моё, мына жерде неменеге тыржалаңаш қыздар жүгіріп жүр? Е, не сендерге автомат калашникпен атамын мен сендер. Не саған, опа, шетке, не саған, ишактар. Так, мына жерде не бар екен? Мен братандарым жоқ ана жерде. Ей, босаңдаршы тез, тез. Қандай қондар, қорғандар. Спецназдар төбеден келе жатыр. Ема, мына Ат, ат, ат. спецназдар төбеден келе жатыр ғой. Мә сендерге. Ё-моё, ат, давай, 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 ат, ат, ат. Мә саған, оқтап қалдым. Ё-моё. Блин, өлтіріп тастады. А, мә сендерге, мә. Ах, оба. Так, қашқан, оба, мә саған. Төбеден секірді, канализациядан, мә саған, мә саған. Ах, оқтап қалдым тағы да. А, басына хедшот бердім. Мә саған, мә саған, мә. Ақымақтар. Блин, бауырым, сен өліп бара жатсаң, кешір, мен сені құтқара алмаймын. Светке баруым керекпін, кешір, мен барайын. Так, мына жерде чисто сияқты. Спецназдар көрінбейді. Ар жақта ау. Бара берейін, бір дауыстар шығып жатыр. Ё-моё, спецназдар мына жерде екен ғой. Граната, мә саған. Қаш, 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 жарылады. Оба, жарылды. Өлтірдім ау, жартысын өліп қалды уже. Ух, тірі екен әлі. Мә саған да, екі андай автоматпен атып жатыр. Мә саған, мә саған. Е-мое. Тағы да екінші этажда бар ау адамдар, қазір көрем. Иә, бар екен, спецназ. Мә саған. Көбі. Так, коридорға тазалап келеді. Мә саған, мә. Спецназ төбеден атып отырған ау мені. Е-мое. Шетке қарай қашып қаламын да. Нә, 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 нә. Уху, нә, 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 өл, өл. Өлтірдім. Спецназдар қалдым. Е-мое, резко шығып қалды ғой. Мә саған. Тура басына хедшот бердім спецназ. Свит, Свит, Свит қайдасың? Свит, сен мына жақта қайсың ғой? Бауырым, қалайсың? Райдер мен Смок қайда? Олар бізді лақтырып кетті, короче. Жарайды, кеттік бұл жерден. Лос-Сантос полициясы, қолдарыңды көтеріңдер. Сиджей, түгішті құлатайық. Болды, қазір құлатамын мен оны. Бері кел, бері. Е-мое, үстінде 4 адам отыр, оларды да өлтіру керек. Мә сендерге, мә, өлді біреуі. Жара берейін. Менде айтпақшы гранатомет бар ғой, гранатометпен ату керек қой бұларды. Мә саған. О, жарылды. Қаштық. Мәссаған, мыналар кімдер? Бұлар Райдер мен Смоук қой. Отырыңдар. Газды бас. Менде оқ қалмады, оқ керек. Мә, калаш берейін. Өкінішке орай дәмді пончик еді. Кеттік. Мәссаған, жолды жауып тастапты. Калашник атпай жатыр. Маған бәрі алады. Де, үстімізде полицейский вертолет. Смок, артқа жүр, артқа. Ох, мен жүре алмаймын. Біз өліп қаламыз анда. Жарайды, давай, бас, бас арт. Саған тормоз істеп жатыр. Ема, бұл не болып кетті өзі? Ай, басым ауырып кетті, біздің районға қашуым керек. Кет, бөлініп қашайық. Ух, так, Гроу-стритқа жеттім ау әйтеуір. Мен Свит шақырған болатын, қазір ғана қазір үйіне кіріп көрейін. Мына ешек баластардың кесірінен біздің Гроу-стриттің адамдарымыз кіріп бара жатырмыз. Біз Гроу-стритпіз. Біз Гроу-стритпіз. Сиджей, сен бақытты бол. Бұл жерге мен великпен келдім. Сендер жедел білетін жастар, баластарды қырғаның осы ғой. Мен баластардың районын қыруға барам, кіммен барыңдар, өйткені баласты құтырып кетті. Жи, короче, қару, жарақ бәрін дайындаңдар. Қазір біз баластарға барып, көттерін айырамыз. Иә, иә, кеттік. Иә? Ей, Чиджи, мен ғой Цезарь. Мына жақта бір жұмыс болып қалды. Сен келуің керек, әйтпесе бір жаман жағдай болып жатыр. Кел тез жақта, түсіндірем. Аха, түсінікті. Қазір онда машинамды гаражына алып алайын, сосын барам. Так, келіп қалдым Цезарь айтқан жерге. Бір жерде, осы жерде машина бар деген, соның ішіне кір деген. Қазір барып көрейін. О, ана жерде бір машина тұр. Барып өтіп көрейін, кірейін. Есік ашық екен, кірдім. Цезарь, не болып қалды, не үшін шақырдың, айта бер. Диджей, мына жақта бір жағдай болып тұр, сен дұрыстап қара, көресің. Баластардың басқарушылары ғой, бұдан несі бар? Просто қарасай. Оу, Смоук не істейін деп жатыр? Тыныш, машинаға қара. Мынау жасыл Сайбер ма, не бұл өзі? Қатты светке қауым төніп тұр. Сонда бұлар оларға қақпан жасайын деп жатыр. Цезарь, сен бар да қазір біздің районға барып кел. Ал мен Светті құтқаруға барайын. Бар, бар. Так, мен қазір Светке баруым керек. Мынаны машинама отырайын, тез барайын. Олар қазір мосттың астында баласырдың атысы болу керек. Так, газ басайын. Ана жерде трамплин бар екен. Давай, газды басып ұшпайын. Опа, ё-моё. Құлап кете жаздадым. Давай, давай, бас, бас, бас. Да, жақында ғана осы машина тюнинг жасағаным жақсы болған. О, ё-моё, авария. Асып қалу керек еді. Мәссаған, асып қойдым. Мен соғысып жатырмын. Тез-тез барайын, газ басайын. Так, Светке жетіп қалдым. Ана жерде атыс болып жатыр. Е, тез-тез барайын, газ басайын. Давай, давай, давай. Опа. Свет, саған не болды? Диджей, сен қаяқта болдың? Ана жақта маған Цезарь бір жаман нәрсе көрсетті. Смоук пен Райдер бізді сатып кетті. Бұл қазір маңызды емес, сен бұл жерден қашуың керексің. Жоқ, мен өз бауырымды тастап кетпеймін. Ей, баластар, естіп жатсыңдар ма? Мен сендердің барлықтарын қырып тастаймын, баластар. Бергендер бері. Міне саған. Екі автоматпен атып тастаймын мен сендер. Міне. Ё-моё, мына көптер келетін сияқты қазір. Міне саған. Бастарына атамын хедшотпен. Міне саған. Ё-моё, міне саған мықты атыс деген. Опа, машиналар келеді. Ат, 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 баққа атайын, баққа. Міне, у, жарылды. Екінші машина, міне саған. Мына баластар азаймайды, давай ату керек мыналардың бәрін. Машина жарылды. Ох, ё-моё, мынау мені мышпыт жасады, ана өлтіріп алайын. Міне, мына акының оғы бітіп қала береді екен. Оқтап қалдым. Бері кел, бері. Міне саған, міне саған.